16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Көз тиген адамның диагнозы табыла бермейді. Тіпті сіздің бизнесіңізге әрі темір көлігіңізге де көз тиюі мүмкін. Көз жылғынып шаққа адамды қабірге салады дейді атам қазақ. Қалай алдын аламыз, емі қандай? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы көз тию қаншалықты қатерлі деп аталады. Бағдарламамыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Арбита мешітінің найб имамы Ернар Мәжен ағамыз және Алматы қаласы Мұзамин мешітінің ұстазы әрі найб имамы Қанат Талғатұлы. Ассалаумағалейкум. Студиямызға қош келдіңіздер. Ал енді ереке әуел сұрақты өзіңізден бастайық. Жалпы қазақта тіл көзім тасқа деп жатады, көз тиюден сақтанып әлгі үйге кейде бір көре алмайтын сұқ көзді қонақтар келіп жатса, сұқ көзді адам деп жатады. Балаларды жыраққа алып кетіп жатады. Жалпы осы көз тию деген бар ма? Егер бар болса, ол қаншалықты қатерлі ауру? Бисмилла, алхамдулилла, уссалату уссаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин. Енді осы секілді тылсым дүниелердің әртүрлісі айтылады. Енді бұның барлығы шариғатымызбен, исламмен құпталса, ол адамдардың арасына рас болып, ал егер құпталмай теріске шығарған болса, ол қоғамда өзінің орнын таппайды. Ал енді осы көз тию мәселесіне келер болсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтады, көз тию ол ақиқат дейді. Яғни көз тию ол рас дейді. Және де жаңағы сіз айтқан мақалдың түп төркіні пайғамбарымыздың хадисіне келіп тіреледі. Риуаяттарда айтады, назар, яғни көз адамды мазарға, түйені қазанға салады дейді. Яғни көздің тиюі ол ақиқат. Сондықтан да көз деген жағдайда адам балалар қазіргі тіпті жетілді деп мақтап отырған дамып кетті деген медицинаның өзі оның дертіне дауа таба алмай жаңағындай қиналып жататын жағдайлар болады. Сондықтан да бұл ақиқат дүние. Бәрекелді. Ал енді ислам ғұламалары бұл көз тию деген адамның бір нәрсеге таңдануынан жүзеге асады. Оның олы зияны адамға тиеді. Егер адам құлшылықпен қорғанған болса, оның егесіне де қайтып баруы мүмкін деген пікірлер айтқан екен. Ал енді келесі сұрақ, қанеке өзіңізде, Қанат мырза, тіл көзбен ауырған адамның қандай белгілері бар? Ереке өзіңізде ой қосып отырыңыз. Көз тиген адамға ең бірінші бас ауырады, кейін жиі-жиі терлейтін болады әдеттен тыс. Кейін әрдайым жаңағы үрейленіп, қорқатын болады жүрегін істеп. Кіші дәретке көп барады деп айтқан, енді бұл жалпы тәжірибелі түрде қалыптасқан нәрсе де. Сол сияқты көптеген енді ауру сияқты көрінеді ғой. Жаңағы адамның әдеттен тыс ыстығы көтеріліп, ауырып, сондай нелер байқалады. Кәдімгі аурумен шатастырады адамдар, бірақ көз тиюі мүмкін. Бәрекелді. Осы жерде ғұламалар атақты Мысырдың ғалымы бар екен, Мұхаммад ас-Садықан деген кісі, осы көз тиюдің түбегейлі зерттеп арнайы кітаптар жазған екен. Сол кісі айтады, көз тиюді бұл тәжірибеде, жаңа өзіңіз айтқандай тәжірибеде мынандай белгілер бар дейді. Бастың әр жері үздік-үздік болып ауырады дейді. Бет сарғаяды дейді. Көп терлеп дәретке жиі барады, жаңа сіз айтқандай тәбет әлсірейді дейді. Енді ең қызығы осының бәрі аяқ астынан болады дейді. Яғни ешқандай себепсіз аяқ қолдарының басы ұйып жаурайды, тез жаурауық болады адам. Жүрек тез тарсылдайды және оған ешқандай медициналық себеп болмайды дейді. Иық пен арқадағы көшпелі аурулар болады дейді. Адам жиі қайғы мұңға басып, күйде сығыла бастайды дейді. Жаңа өзің айтып отырсың, үрейленеді деп. Түнде ұйқысыздық мазасы қаша бастайды дейді адамның. Еріксіз қорқыныш билейді. Беймазалық бір сондай күйге кешеді дейді. Жиі кекіріп, есіне береді дейді. Кекіргеннен кейін артынша дейді. Ауыр тыныс алатын болады дейді адам. Сондай ақ жалпы пайғамбарымыздың хадисіне де келген екен, адамның бетінде бір қара дақты байқап пайғамбарымыз сөзсіре мына кісіге көз тиген деп айтқан да болған екен. Яғни осындай белгілері бар. Ереке, келесі сөз өзіңізде. Тіл көзді көбінесе жаңағы біз айтып отырмыз ғой, көрілмаушылықтан туындады деп айтады екен. Осының қаншалықты негізі бар? Көрілмаушылық деген не? Және оның тіл көзге ұласып кетуі мүмкін ба көрілмаушылықтың? Енді әрбір көз тиген адам жаңағы хасат дейді ғой, көре алмаушы дейді. Бірақ әрбір көре алмаушының көз тимейді деген қағида бар дейді. Сондықтан да енді бұл көз тию бұл рухани
мәселе, яғни рухтың сондай бір күш-қуаты, рухтың сондай бір құдіреті адамның көз арқылы жаңа өзінің жаңа тамсанған, қызыққан, бәлкім қызғанған көре алмаған нәрсесіне барып тиіп әсерін тигізеді. Ал енді көре алмаушылық мәселесіне келетін болсақ, яғни бұл қызғаншақтық мәселесі шариғатымызда тыйым салынған дүние. Сондықтан да мұсылман баласы өзге бір мұсылман баласының жетістігіне, оның қуанышына, оның жақсылыққа кенелгенін қызғанбайды. Қызған қызығуға болады. Яғни қызығу мен қызғанудың ортасында бір айырмашылық бар. Қызығу деген нәрсе, я сода болған жақсылық, сода болған игілік менде де болса екен деп тілеу. Ал енді қызғану деген нәрсе, ода болмасын, менде болсын деген жаңағындай арам пиғыл. Ал енді оның күнә болатын және үлкен күнә болатын себебінің бірі, яғни бұл Алла Тағалаға қатысты бір мәселе бар. Яғни Алла Тағала кімге беру керек екенін білмейді екен, негізінде оған емес, маған беру керек деген секілді, яғни бір асылық көрсетін сондай үлкен байқан кезде Алла Тағала қалағанына береді, қалағанынан алады, қалағанын қор қылады, қалағанын зор қылады. Сондықтан Алла Тағаланың ісіне ешкім араласа алмайды, Алла Тағаланы ешкім мәжбүрлей алмайды. Яғни Алла Тағала ешкімге мұқтаж емес. Ал қызғанған адамның жаңағындағы іс-әрекеті мен Алла Тағаланың негізінде беретін адам ол емес еді. Алла Тағала білмейді, негізінде ол маған беру керек деген секілді сондай оның артында пиғыл жатыр. Сондықтан да шариғатымыз ол қызғанышқа көздейді. Сондай жағдайларда енді мысалы адам көбінесе жаңа қызығып, жаңа тамсанған жағдайларда енді бәлкім кейбір адамдар өзі байқауы мүмкін, бәлкім байқамауы мүмкін, ол адамның көзі тиіп кетеді сондай жағдайларда. Имам Куртуби деген ғалым, тафсир ғалымы осы жаңа Фалақ сүресінде жаңа сайып кеттіңіз ғой, хасидин хасад жаңа күңшілдердің, көрелмаушылардың көрелмаушылығынан сақта деген аятқа байланысты, оның егер дейді ол адамның ішінде сақталса дейді, зарар тимейді, бірақ ол адамның тіліне шығып кетсе дейді, таңданыс болып шығып кетсе, жаңа өзіңіз айтқандай тіліне шығып кететін болса, ондай жағдайда оны міндетті түрде бағанағы адамдарға зиян тиеді, ол оның зияны адамның адамға көз тиеді деген екен бағанағы. Осы жерде бір оқиға ойға оралып отыр. Бірде Амир деген бір сахаба, Сахил деген сахабаның жуынып жатқанын көреді. Сол кезде ананың дене бітімі сондай кескін келбеті келіскен, денесі аппақ нарттай жігіт екен. Сонда қарап, мен бұндай дене бітімді бұрын соңды көрмеген едім деген кезде ана сөз жерде тұрған сұлқ құлайды. Сол жағдай пайғамбарымызға жеткен кезде пайғамбарымыз салсам айтады, бауырларыңды неге өлтіресіңдер дейді. Яғни сондай жаңағы назармен былай айтқан кезде соған көз тиюдің өзін жаңағы бауырын өлтіргенге теңеп отыр пайғамбарымыз салсам. Осылайша жаңағы көз тиген Амир деген сахабаға дәрет алғызып, сол дәрет алған суымен жаңағындай кісіні жаңағы сахилдің үстіне құю арқылы пайғамбарымыз салсам емдеген екен. Сондықтан да жаңағы жазылып кетеді. Ол сол кезде сол жаңағы құлан аяғып сол орнынан тұрып жазылып кетеді сол кезде. Бәрекелді. Сонымен қатар көрелмаушылық деген бұл аспан әлеміндегі әлгі ең алғашқы жасалған күнә екен. Адам алейхиссаламға сәжде жасағанда шайтан ол оттан мен жаралдым, ол әлгі неден жаралған, топырақтан жаралған, мен неге нетуім керек деп адамға сәждені қызғанды дейді, адамға деген нені сөйтіп. Ең алғашқы болып жаңағы көрелмаушылық осыдан басталды. Жалпы ең алғашқы жасалған күнә осы болып тұр, шайтанды шайтан қып жүр. Ол оны дұрыс айтты. Содан кейін жаңағы Әбіл мен Қабілдің арасындағы жаңағы тайталасу мәселесі де осы көрелмаушылықтан туып отыр. Яғни дүние жер бетіндегі ең алғашқы қылмыс та осы көрелмаушылықтан басталып отыр. Сондықтан да көрелмау деген бұл мұсылман баласына жараспайтын дүние. Мұсылман баласы өз еңбектену керек, тіршілігін жасау керек, барынша тырысу керек. Ал енді өзгенің жетістігіне, өзгенің жаңағындай керемет жағдайына ол кісі қызғанбауы қажет. Имам Газали айтады, мысалға айтады, бір кісімен көрші тұрсыз дейді. Сөйтіп көршіңізді қызғанасыз дейді. Яғни көршіңіз керемет бір үй салды дейді, оның терезелері кең жарық етті дейді. Сол терезелерін сындырмақшы болып қызғаныштың, яғни ішінде қызғаныштың оты жанып бара жатыр, тас алып жаңағы өзіңнің жаңағы үй жағынан лақтырып әлгі кісінің терезесін сындырмақшы болдың дейді. Сол кезде дейді, сенің өзіңнің туған балаң көршіңнің баласымен ойнап отыратын еді есіктің алдына дейді. Сонда өз лақтырған тасың барып өзіңнің балаңды көзін шығарады дейді. Сол кезде қалай өкінген болсаң дейді, қалай өкінген болсаң, қызғанған үшін ақыретте одан кем өкінбейтін боласың дейді. Сондықтан да мұсылман баласы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам хадисінде айтады, мұсылман мұсылманның бауыры, мұсылман мұсылманды қор көрмейді, мұсылман мұсылманды қызғанбайды дейді. Қызғанбайды. Сондықтан да біз өзге бауырымыздың жетістігіне қуана білуіміз керек. Міне осындай мәселелер. Яғни бәрекелді. Сонымен яғни қорыта айтқан кезде негізгі көл тіл көздің негізгі қоздырушысы ол көрелмаушылық, қызғаныш. Сол көрелмаушылық, қызғаныш ақырында жаңағы адамдарға көз тиюге алып келеді деген. Келесі сұрақ енді Ханеке өзіңізде. Малға енді адамдардың мал мүлкі бар, мысалы кейде жақсы таяқтан қалады деп жатамыз. Малға және мына темір көліктерге де көз тию мүмкін бе? Иә, ол көз тиеді, бар нәрсе, рас нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның заманында
Асад деген жанағы рудан бір кісі болады. Ол кісі үш күн тамақ жемей, бір түйеге қараса, түйеге қараған кезде мынау қандай мықты түйе деп айтатын болса, ана түйе сылқ етіп құлайтын болған екен. Сондай күшті болған екен. Сол жаңағы Қалам сүресінің 51-ші аяттағы жаңағы сиқыр неге көз түйеге қатысты аят бар ғой. Сол аяттың түсуіндегі осы нәрсені айтады. Пайғамбарымыз Құран оқыған кезде ол кісілер тыңдап тұрып, көзімен былай бажырайып қарайтын болған екен. Соны қараған кезінде көз түйеге тырыстырып, жаңағы кісіні де алып барған екен. Пайғамбар Құран оқыған кезде көзі тисін, мына Құранды жайып атыр, исламды таратып атыр деген сияқты жаман ниетпен барған. Бірақ пайғамбарымызды Алла Тағала сақтаған. Осы аяттың түсу себебінде осы не айтылады, осы оқиға айтылады. Субханалла. Сондықтан көліктің жаңағы көз тию бар нәрсе. Бәрекелді. Енді ереке, енді осымен келе жатырмыз ғой, қазір осымен кейде осы аурудың әлгі несін емдегенше, әлгі себеп салдарын немесе ауырып қойғаннан кейін емдегенше осы алдын алған жақсы. Мысалға қандай алдын алу жолдары бар шариғатта? Мысалға балаға көз тиюдің алдын алудың, мысалы адам өз біреуге көз тиюдің қалай алдын алса болады? Жаңа бауырымыздың сөзін толықтыра кетейік. Жаңа сахабалардың кезінде бір кісінің сондай асыл тұқымды бір ерекше түйесі болады. Жаңағы ел жұрттың барлығы әлі кісінің түйесіне тамсана сондай қызға қарайды. Сол кісі солардың арасында жаңа көз өткір, қараса жаңағы тасты жаратындай дәрежеде сондай көз тиікші адам болады. Сонда айтады, сана түйеңді әлгі кісіге көрсетпе дейді, оның көзі тиеді дейді. Сонда айтады, альхамдулилля, менің түйемі көз тимейді дейді, Алла Тағала оны қорғайды дейді. Осылайша жаңағы кісіні әдейі алып келіп, әлгі кісінің түйесіне сондай арнайы қаратқан кезде түйе тұрған жерден сап-сау түйе құлайды. Соны әлгі кісінің түйенің иесін алып келген кезде түйенің иесі сол жерде жаңағы Мүлк сүресінің аяттарын оқу арқылы жаңағы түйесін аяққа тұрғызған кезде әлгі көз тиген кісінің көзі шарасынан шығып кетеді. Мына қарап тұрсаңыздар, енді бұл бірінші әуелі пайғамбарымыз саусамның үйреткен муавазатайын сүрелері, яғни Фалақ пен Нас сүресі, сонымен қоса жаңағы Фатиха сүресі, Аятул Курси сүрелері, сонымен қоса Ибн Аббас, Муджахид секілді жаңағындай сахабалардың, табиіндердің, ғұлама, саляфу салихин ғұламалардың айтуы бойынша кейбір ғалымдар жаңа айтқан Құранның аяттарын бір параққа жазып, оны жаңағы суға салып жуып, соны жаңағындай ішкізу деген секілді мәселелер айтылған. Ал енді кейбір адамдар болады, арнайы бір көз тисін дегендей бір мақсатта қарамағанның өзінде оның сондай бір қасиеті бар, көз тиетін жағдайлар болады. Егер өзінің көзі тіпті өзіне, өзінің бала шағасына, өзгеге көз тиетіндей жағдайда болатын болса, бұл жерде жаңа пайғамбарымыз сам үйреткен береке дұғасын оқу керек. Яғни Аллахумма барик алейх, яғни Алла осыған осының жаңағы кескін келбетін, түр жипатын, бәлкім жаңа жетістік байлығын, дүниесін осыған берекелі қылға көр деп жаңағы дұға ету керек. Ал енді өзіміз сақтану мәселесіне келетін болсақ, яғни көз тию ақиқат деп отырмыз. Келген көз, егер сол келген нысана айтқан кезде жалаң болса, қорғаусыз болатын болса, оған тиеді, оған дариді. Ал егер ол жалаң емес, қорғауда болатын болса, былай айтқан кезде сауыт сайманы түгел болатын болса, ол жаңағы көз тимей, тіпті жаңағы келген жағына кері қайту ықтимал екен. Сондықтан да сондай жағдайларда альхамдулилля бізге Алла Тағала және оның елшісі әртүрлі жамандықтардан, әртүрлі кесір кесапаттан, әртүрлі пәле жаладан сақтаудың жолын ашық анық көрсеткен. Сондықтан да біз әр уақытта өзімізді Алла Тағалаға сыйынып, Алла Тағаладан пана тілеп, яғни Алла Тағаланың біздерге үйреткен және пайғамбарымыздың біздерге үйреткен дұғаларын оқу арқылы жүретін болсақ, және отбасымызға сол дұғаларды үйретіп, және өзіміз де оқитын болсақ, иншалла Алла Тағаланың пәрменімен, Алла Тағаланың қорғауымен ондай жамандықтардан біз бұйырса аман боламыз. Бәрекелді. Енді қанеке, осы жерде тағы бір сұрақ өзіңізге бағытталады. Енді тіл көзден сақтанып жүру үшін бір арнайы дұғалар бар ма? Мысалы оқып, мысалы таңғы кешкі зікірлер деген сияқты ма, или соның ішінде арнайы бір осыған байланысты балаға қатысты мысалға деген сияқты? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әртүрлі дұғалар оқығандығы бізге жеткен хадистерде. Ол жерде жаңа Фалақ пен Нас сүресі түспей тұрып деп айтылады. Фалақ пен Нас сүресі түскеннен кейін осы сүрелер оқылады. Біз яғни таңертең кешке жаңа таңғы зікірлерімізді, енді адам дәрет алып таза жүру, одан бөлек жаңағы намаздарына көңіл бөліп, бұл нәрселердің бәрі сақтайды негізі. Құран оқу, бұл нәрсенің бәрі Құран шифа дейді мүминдер үшін. Сондықтан осы нәрселерге көңіл бөлу керек. Ең маңызды нәрсе жаңа жатарда дем салып
өзіне дем салып, жаңа ықлас нәсфалақты, аятул курсыны, фатиханы, осы сүрелерді оқып, Құран арқылы өз-өзін қорғаса болады. Бәрекелді. Яғни біз қазір тағы да көрермендерімізге толық болу үшін осыны тізбектеп анықтап айтайық. Мысалға, сіз айтып кеттіңіз, таң намазымен жаңағы сүннетте келгендей шам намазынан кейін мүмкін болатын болса ықлас фалақ нас сүрелерін үш реттен сосын жатарда үш рет оқып денесіне қолын үрлеп сөйтіп денесін сипау жаңағы ықлас фалақ настарды оның ішінде жаңағы бүкіл көрілмаушылық бағанағы нелердің көрілмаушылықтан бәрінен пана бар сосын жаңағы таңғы кешкі зікірлердің ішіндегі дұғалар сосын жаңағы осының барлығы мұсылман қорған деген кітаптың ішінде бар құрметті көрермендер әр мешіттің алдында осындай кітаптар сатады. Соның ішінде мұсылман қорған деген кітап бар. Соның ішінде осы тілгөзден сақтайтын арнайы дұғалар бар. Таңғы кешкі зікірлердің ішінде де сондай осы тілгөзден көрілмаушылықтан сақтайтын дұғалар, мәтіндегі дұғалар бар. Ол кітапты алып, сөмкеңізбен, өзіңізбен алып жүрсеңіз болады. Алло, ассалаумағалейкум, айта беріңіз. Уалейкум ассалам. Есімім Ғабиден болады. Бәрекелді. Қайдан хабарласып тұрсыз? Қаласынан хабарласып тұрмын. Бір үйде мынандай жағдай болып отыр да. Қай күні көрпеде ине қадалып тұр да. Бүгін мына әйелімнің несі халатының етегі қырқып, ойылып, кесіп алынған да. Түсінікті. Сол не жағдай, не қандай мақсатпен жасалып жатыр екен? Бәрекелді, түсінікті. Рахмет сізге сұрағыңызға, өте тамаша сұрақ ереке. Бұл сиқырлар белгілі сияқты ғой, мына. Енді өкінішке орай, қазіргі біздің қоғамымызда кең етек алған, жаңағы белең алған дүниелердің бірі болып тұр. Бұл да жаңағы көреалмаушылықтың, күндестіктің арқасында болып тұр. Енді кезінде абайымыз айтады, егер бір адам өз еңбектеніп, тіршілік жасап, егін егіп, мал бағатын болса, оның өзгенің өзгеге қарап, оған тамсанып, оны қызғанып көреалмайтындай, оның уақыты да болмас еді дейді. Өкінішке орай өзі істемейді, істеген адамды көреалмайтындай жағдайда біз қазір өмір сүріп отырмыз. Сондықтан енді жаңағындай ине мәселесі болсын, жаңағы қырқу мәселесі болсын, бәлкім енді жаңағындай дұғалау мәселесінде, сиқырлау мәселесінде қолдануы мүмкін. Енді бұл жағдайда біз иншалла Алла Тағалаға арқа сүйеп, Алла Тағаладан пана сұрап, жаңа пайғамбарымыз саусамға түсірген осы екі сүрені Муазатайне, Фалақ пен Нас сүресін кезінде пайғамбарымыз саусамның шашын алып, жаңа еврей қауымының дұшпандары пайғамбарымыздың шашын үрлеп, сиқырлап құдықтың ішіне тастаған екен. Сол кезде пайғамбарымыз қатты науқастанып, қиналып, сондай тіпті жаңағындай өлім аузына дейін барады. Сол кезде Алла Тағаланың пәрменімен Жәбірейіл періште келіп, Алла Тағаланың жаңағындай әмірімен дұғаланғандығын, сиқырланғандығын пайғамбарымызға білдіртіп, жаңағы құдыққа тасталған шашын Хазірет Али арқылы алдыртып, Фалақ пен Нас сүресін оқу арқылы жаңағындай түйілген шаштарын шешіп, сиқырын жазған екен. Сондықтан да біз осындай жағдайларда енді әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Енді сіздің айтып отқан осы мәселе соның бір ұшы ғана, соның ғана бір ғана кішкене бір мысалы ғана. Сондықтан да әртүрлі жағдайларда біз иншалла Алла Тағаладан пана сұрап жатсақ та, тұрсақ та, жүрсек те, Алла Тағалаға дұға етіп, Алла Тағаладан пана сұрасақ, Алла Тағала иншалла құлын далаға тастамай, және мұсылманның қорғаны ол дұғасы. Яғни мұсылманның қорғаны, мұсылманның қаруы дұғасы. Сондықтан да біз Аллаға көп дұға жасауымыз керек. Осы айтылған жаңағы зікір дұғаларды, аяттарды көбірек оқып жүретін болсақ, иншалла ол кісілердің арам пиғылдары, жаман ойлары іске аспайды. Бәрекелді. Тағы бір хабарласқан телекөрерміміз бар, қосып жіберейік. Мен дейтін, өзім мысалы намаз оқимын, Аллаға шүкір. Бірақ мен өзім жастармен жұмыс жасаймын. Мынасы имамдар айтып отырғандай, менің бойымда ондай нәрселер бар. Кіші дәретке жүгіре беремін, қолдарым ұйиды. Маған врачтар деген айтқан, невроз, вегетациус, дистония деп маған диагноз беріп еді. Бәрекелді, түсінікті. Біз баған айтқанымыз негізі, бұл медициналық ешқандай себептері болмаса, және осындай нәрселер байқалса, сонда ғана бұл бағана тілгөз болады. Жай кезде ол тілгөз емес, ол үшін медициналық себеп болуы мүмкін. Адамның бизнесіне, мысалы, көп адамдар айтады, біздің жолымыз жабылып қалды, осы тоқтап қалды, бір жүріп тұрғанымыз жүрмей қалды деген сияқты айтып жатады мысалға да. Бизнесіне көз тиюі мүмкін бе? Және осының алдын аламыз деп кейде кісілер осы бизнестің көз тиді, оның алдын аламыз деп әлгі үйді тазартамыз, пәлен түген деп алып, мынандай миллион, неме дейді, жаңа миллионник деген талдар, немесе жаңа құрбақа, немесе жаңа қасқырдың ісі бірдеңе дегендерді әкеп жатады мысалға. Аттың тағасы дейсіз. Иә, аттың тағасы мысалға именно жол бо, жаңағы жол болады деген мақсатпен деген сияқты. Осы шынымен бизнесті жүргізіп жібере ала ма? Оның алдында жаңа бизнеске тіл көз тиюі мүмкін бе? Енді адамның жасаған кәсібі, істеген ісіне белгілі бір дәрежеде жаңа адамның көзі немесе жаңағындай басқа жаман пиғылдары кедергі кесірі тиюі мүмкін. Енді бұндай жағдайда жаңағындай біз болмайтын бір бұйымнан
бір көмек күтіп, содан бір жаңдай қорған пана тұтудың оның ешқандай орны жоқ. Егер таға адамды бақытты қылатын болса, аттан бақытты зат болмайтын, өйткені төрт аяғына төрт таға бар. Сол секілді жаңағындай тиын тістеген құрбақа және де тағысындағы миллиондаған заттар бар бұның барлығы. Бұның барлығы енді бизнесті немесе адамның өзін басқа нәрсесін қорғамайды. Бізді қорғайтын құдіреті күшті шексіз жаратушы Жаббар иеміз, бүкіл дүние мүлік, бүкіл құдірет қолда тұрған Алла Тағала. Енді жағыр біз бизнесіміз немесе шаруамыз, кәсібіміз дұрыс жүрмей жатса, егер бір нәрсе дұрыс болмай жатса, демек біз өзіміздің өмір сүру тәрізімізден, өмірлік қағидамыздан қарауымыз керек. Бәлкім біз бір жерден ағаттық кеттік. Бәлкім біз күнә жасадық. Бәлкім біз Алла Тағалаға жақпайтын, Алла Тағаланың ашуын келтіретін дүние жасадық. Сондықтан да біз арам нәрселерден, күнәсілерден аулақ болуымыз керек. Егер жаңағындай ісіміз өнсін, өрбісін дейтін болсақ, бұл жерде пайғамбарымыздың Алла Тағаланың жаңағы көрсеткен жолы ол ашық ақиқат. Өйткені Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: "Мен садақаны өсіремін, өсімді өшіремін" дейді. Яғни садақа беру арқылы, көмектесу арқылы, зекетін беру арқылы адам баласы өзінің дүние мүлкін, кәсібін, тіршілігін сақтап, оны өрбітуіне, береке кіргізуіне әбден бәрекелді. Енді қанеке, келесі сұрақ өзіңізге. Мысалға жаңа айтып жатырмыз, е, біз ол Алладан басқа ешкім қорғамайды деп жатырмыз ғой. Енді осы жерде бізге көз тиюді емдеуге келдік енді. Алдын алуды айттық, оның себептерін айттық басқа. Енді емдеу мәселесіне келдік. Енді емдегенде мысалы баланы алып келді, немесе көз тиген баланы алып келді, ауырған адамды алып келіп отыр алдымызда. Бағана ерекең айтып кетті, егер оған көз тиген адам белгілі болса, сол көз тиген адамды жаңағы дәрет алғызып, соның суын мен ана адамның үстіне құю керек. Бағанағы немесе жаңағы ішкізу керек. Ал енді ол адам белгісіз болып қалды, алдыңызға алып келді. Осы жерде дем салу дегеніміз не? То есть емдеудің тәсілдері, дем салу деген не? Шариғаттар жаңа рухия дейміз ғой. Соны түсіндіріп кетіңіз қысқаша. Дем салу, рухия дегеніміз бұл шариғат бойынша бар. Жалпы Ахли Сүннеттің есі бойынша пайғамбарымыз бізге үйреткен, салауатсызрам, ол нәрсені үйреткен, бізге ол әмір келген. Сондықтан негізі бір адамды дем салуға алып келген кезде оған жалпы оқиды. Мысалы имамдар шақырғанда, ол имамдарға дем салдырған кезде, болмаса арнайы жаңағы жын шығаратын, дем салатын өзінің мамандары бар. Ол кісілерге жолыққанда, ол кісілер бір оқып көреді. Оқып көрген кезде оны ажыратады. Бірінші жын кіру мәселесі жаңағы сиқыр, дуа осы мәселесін қарайды. Екіншісі көз тию мәселесі. Енді көз тиген болса, көз тигеннің бір белгісі дем салып жатқанда адам есінейді дейді. Қайта-қайта есіне береді. Ал жын болса, ол адам қысылады. Оқып жатқан кезде қысылады. Яғни осылай ажыратылады, осылай оқиды, осылай дем салынады. Енді бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, кезек берейік. Менің сізге сұрағым, мен туғаннан көзім көрмейтін еді, есімім Айзада. Айта беріңіз аға. Анамның айтуы бойынша, бағанағы мамам маған жүкті кезінде көз тиді дейді, сол көз бана маған әсерін тигізді дейді, сол мүмкін ба әлде мүмкін емес пе? Енді ғалымдар айтқан, егер сондай көз тиетін болса, жүкті әйелдің тіпті көтеріп жүрген, яғни жүкті болған түсіретіндей дәрежеде болады деп. Енді бұл қарындасымызға енді Алла Тағала сабыр берсін, Алла Тағала иншалла өзі мейіріміне бөлесін. Бұл бұндай кісілердің енді сабыр сақтайтын болса, бұл кісілердің сый сияпаты өте үлкен. Яғни жәннат бар бұл кісілерге. Сондықтан да иншалла Алла Тағала сабыр берсін, енді шипа берсін әлбетте иншалла. Сондықтан да бұл да енді ол кездегі жағдайды біз білмейміз, бірақ дегенмен де жаңағы енді ғалымдардың айтуы бойынша жаңағы жүкті әйелдің жаңағындай шаранасын түсіретіндей дәрежеде әсері бар деп айтылған. Тіл көзіңе. Бәрекелді. Яғни бұл бұдан жаңағы құрсақтағы бала да түсіп қалуы мүмкін. Адам жаңағы бедеу болып қалуы мүмкін екен, көптеген сондай қатерлер бар екен. Енді осы жерде мынандай нәрсе туады енді ереке. Осы біз айтып жатамыз ғой, мына тіпай-тіпай көз тимесін деп жатамыз мысалға да. Тіпай-тіпай тіл деп тілім басқа деп жатамыз. Мысалы осының шариғатта негізі бар ма мысалға? Жаңағы сүп-сүпке қатысы жоқ па осының? Енді шыны керек осы тіпай-тіпай мәселесін енді ашып анық қарып бір зерттеп зерделемегеннен кейін жаңағы кесіп айтатындай жаңағындай мәселе болмай тұр. Ал енді жаңағындай бәлкім жаңағы бір сахаба айтады, бір уақытта бізде бір сел болды, тасқын болды дейді. Сол тасқынға мен шомылдым дейді. Бірақ шыққан кезде жағдайым дұрыс болмай шықты дейді. Сол кезде пайғамбарымыз салсам өзің жаңағында аяттар оқып дем сал деп айттым. Сол кезде я расулалла, бұл маған дем салудың маған пайдасы бола ма деп айттым дейді. Сол кезде пайғамбарымыз болады деп жаңағындай муавазатайн сүресін оқы деп маған бұйырды. Мен содан оқып жазылдым деген екен. Бәлкім енді жаңағындай
жана алхамдулли түшүрүңүз алхамдулли ярхамук алла деп айтканда балким жана сырттан хабар жок адам жарыким алла деп деген секилди бир эстип калып жанагы шынайы аят сүрө окуп дем салып жаткан нерсени көрүп жана сүпсүп деп тупай тупай деген нерсени гана эстип калган болуу да мүмкүн бул жерде маселе сондуктан да жанагындай бул жерде эгенде басты маселе дугай го басты маселе дуга алладан пана суроо баракелде мына баягы бир киси айтып жатыр да осуну мисалы мына кезинде молдолор жанагы тупай тупай деп дем салган дейт да жана өзүңүз айткандай жанагы сонун кийин баганагы атеизм кези келип содан кийин кудайсыз коом пайда болгон кезде сол кезде жанагынын алиги фатихасы баскасы түшүп калып ашийин тупай тупай деп жанагы түкүртүү гана калды ма дейт да айтпесем негизи жанагы сүф деп молданын үрлөөнө уксап тур го дейм да бирок азыр эреке мисалга сол ашийин тупай тупай дегенден пайда барбы мисалга пайда жок го энди бул маселе мынаган уксас да кетип бара жаткан кезде бир мазарды көрөсүз мисалга азыр жан жакта жолдо жүрөсүз көлүктө жүрөсүз баардык адамдардын бет сыйпы гана көрсөң мусулмандарды эми ул жердеги бет сыйпоодон максат яны пайгамбарыбыздын бизге үйрөткөн дугасы бар яны кабырды көргөн немесе кабырга барган кезде окуйтун дуга бар сен дуганы окуп барып жанагындай бет сыйпай сол кисилерге алладан рахым тилеп сол секилде жанагындай аят сүрөлөр түшүп калып куру жанагы тупай тупайдан жанагындай эми эгер аят сүрөсү анын дугасы болмойтун болсо куру жанагы түкүргөндөн аса бир көмөктүн келетиндиги бул энди ыктымалы өтө аз бир киси айтты го эгер сүрөнү окуп баганагы сүптөп үрлөмөсөң ашийин сүптөгөндөн тумооң жук болсо одан башка пайда жок деп адамдын өз өзүнө немесе баласына көз тийүү мүмкүн ба канеке мисалга да өз өзүнө көз тийип жиберүү мүмкүн ба ул неден болот өз өзүнө көз тийүү мисалы адам өз өзүнө тамсанып бул жердеги шын маселесинин астары алла тагаланы таануу маселеси го жана биздин токтолуп аткан нерсебиз ар бир нерсени алладан деп билүү да табигатты болсун ул адамдын жаратылышы болсун ошу нерсени яни алла тагалага субхан алла деп таңданбай өзүнө таңданып өзүнүн жанагы болмаса шайтан алдап кээде адамдар өзүнүн амалына таңданып жатат жана өзүнүн амалы менин амалым кандай керемет мен такыбамын деген сыяктуу ол кезде онун амалына көз тиет дейт сөйтип амал этпей өмүрдөн өтөт деген сыяктуу пикирлерди айткан аалымдар көз тиет баласына балага да көз тиет өзүнүн баласын алла тагаланы алла тагала буну жаратты гой адеми кылып алла тагала осуну берди гой маган деп алла тагаланы ойломай бул кандай сулуу эди деген сыяктуу өзүнүн баласына катты жакшы көрүп караганда ал да көз тийип жатыр ондай нерселер бар яни ондай жагдайда эмне айтабыз баганагы тагы да нактылап баракалла яни субханалла алла тагалам пак деп баласын баарыбир эркелетет мактайды го адамдар мисалга да сондай жагдайда эмне иштеу керек алла тагала жанагыдай мен баламды акылды кылып жараткан көркөм кылып жараткан деген сыяктуу казакча сөздөр мен кадимги алла тагалага ишарат ететин алла тагаланы көрсөтөтүн сөздөр айтуу керек алла тагаланы мактайтын алла тагаланы пак дейтин алла тагаланы мисалы алланын жамил деген эсим бар көркөм баардык нерсени көркөм жаратат ал энди ошол кезде алла тагаланын жамил эсимин эске алуу керек бул нерседе көркөмдүк бул алла тагаланы көрсөтөт бир алманы устаган кезде адам ул алманы устап туруп алла тагаласын таануу керек дейт яни алманы устап туруп улай деп айтуу керек дейт алманы маган берди го алла тагала буган дам салды түс берди ийис берди буну алла жаратты буну топурак жарата алмайт буну агач жарата алмайт деп осундай ар бир нерсенин астарын аллага буруу сол кезде ол ушул нерседен коргалат баракелде алиги пайгамбарыбыз салам хадисинде озуби калиматиллахи таамати ва микулли шайтани хамати ва микулли айли ламма деген мусулман курганда келеди го дейм ошо дуганы яғни арнайы осы мен жаңағы бала шағамды тіл көзден бағанағы алланың кемел сөздерімен осы балаларыма тіл көз тиюден саған сыйынам деп алладан осындай арнайы осы балалардың тіл көзіне қатысты дұғанды айтып жүрген екен яғни адам өзі баласына немесе бағанағы өзгенің баласына көз тиюінен сақтану үшін осы дұғаны арнайы кәдімгі балаларға көз тиюдің дұғасы көз тиюдің алдын алатын дұға екенін тауып алып мұсылман қорғанынан жаттап немесе бағанағы оқып үнемі жүрсеңіздер дұрыс мынандай хадис келеді екен мына көре алмаушылықтың қауіптілігі соншалықты жәбірәйіл пайғамбарымызға дем салған кезі болған осы көре алмаушылықтан жаңағы тіл көздің негізгі қоздырушысы ғой енді арнайы дем саған екен ей мұхаммед ауырдың ба деді дейді пайғамбарымызға содан кейін пайғамбарымыз иә деп еді сонда жәбірәйіл алланың атымен саған зиян тиетін барлық аурудың кесірінен барлық жаратылыстың кесірінен және көре алмаушылы адамның көзінен көре алмаушы адамның көз тиюінен дем саламын алла саған шипа берсін алланың мен атымен саған дем саламын деп жәбірәйілдің өзі пайғамбарға осы бағанағы немен дем салған екен бұл да бағанағы пайғамбар дұғаларының ішінде бар қарап не салыңыздар болады енді
Ереке, осы тұста мысалға бізде қасқырдың тісі деген сияқты заттарды біз кейде осы тіл көзден сақтайды деп мойнымызға ілетін жағдайлар болады. Қасқырдың тісін. Кейбіреулер соны мысалға оқып берді деп қояды кейде мысалға. Оқып берді, жаңағы тіл көзден басқадан сақтап жүрсін деп оқып берді деп қояды. Осыны қалай түсіндіреміз? Енді мына нәрсеге тоқталайық әуелі. Пайғамбарымыз саусамның жаңағы үйреткен дұғасы, Алла Тағаланың Құран кәрімде түсірген сүрелері мысал ретінде түсіндіру үшін, мысалы жол жүру ережесінде өзің ережелері бар. Яғни сол ережелермен сай, сол ережелерді біліп, сол ережелермен жүрсеңіз, сіз жол апатына ұшырамайсыз яғни. ДТП жасамайсыз. Сол секілді бұларды да жаттап, бұлармен амал етіп, сол дұғаны жасайтын болсақ, яғни өмірдің әртүрлі қалтарысындағы апаттардан, зияндардан, пәле-жаладан, кесір-кесапаттан сіз сақ боласыз. Ал енді бұны білмей, яғни мысалға жол жүру ережесін кітабын алып, багажыңызға толтырып алыңыз, маған десеңіз жүзін салып алыңыз. Бірақ ол жаңағындай оның білмейтін болсаңыз, ол сіздің багажыңызда тұрған нәрсе сізді құтқармайды. Сіз оны жаттауыңыз керек, сонымен жаңағы жүрген кезде ғана сіздің жол жүру ережесіндегі, яғни сіз білікті жүргізуші боласыз. Сол секілді біз пайғамбарымыз саусамның дұғасына аяттарға жүгінуіміз қажет. Ал енді егер тіс мәселесіне, қасқырдың тісі, өкінің жаңағы қауырсының мәселесіне келетін болсақ, егер қасқырдың тісі адамды бір нәрседен қорғайтын болса, әуелі ол өзінің иесін қорғайтын еді. Яғни оның несі еді? Қасқырды өлтірді де тісін суырып алды. Өзін қорғайтын еді қасқырдың өзі. Өкінің қауырсын қорғайтын болса, өкінің өзін қорғайтын еді. Өкінің я атып алды, я болмаса ұстап алды, қауырсын жұлып алды. Сондықтан да бұл нәрселерге аса мән бере бермеу керек. Негізінде енді бәлкім жаңа бір әсемдік ретінде, бәлкім жаңағыдай басқа бір дүниелермен қолдану арқылы басқа сенім мәселесіне өтіп кеткен дүниелер болуы мүмкін. Бұл жерде жаңағы тағы да айтатынымыз мұсылманның қорғаны ол дұғасы, мұсылманның қарғы ол тағы да дұғасы. Сондықтан да бізді сақтайтын, қорғайтын, бізге жаңағындай бүкіл жақсылық жасайтын бір ғана Алла Тағала. Және де Алла Тағаланың Құранда көрсеткені, пайғамбарымыз саған сүннетінде көрсеткен нәрсемен жүретін болсақ, соны ұстанатын болсақ, иншалла екі дүниеде де бұйырса әртүрлі жамандықтан біз сақ боламыз. Бәрекелді, тамаша. Енді қанеке, келесі сұрақ. Мынандай мәселелер көтеріледі енді, осы жерде мысалы көре алмаушылық деп жатамыз да. Көре алмайтын адамдардың көзі тиеді деп жатырмыз. Енді адамға тіл көз тию үшін көру міндетті ме? Мысалға адам көрмей тіл тигізе беруі мүмкін. Мысалға адам 500 метр, 500 километр жерде мысалы көре алмаушылық оянды мысалға да. И жоқ әлде ол міндетті түрде көрген болу керек пе мысалы? Ондай шарт жоқ. Адамдар сөйлегенде мақтайды. Айтады, пәленше мықты машина алды, жаңағы үй соқты, пысық жігіт екен деген сияқты сөздерді айтқанда ол үшін көз тие береді. Сөз тиеді дейді ғой бізде. Яғни көз көріп тұрып тию шарт емес, яғни көрмей тұрып та көз тиеді екен, тіпті көз көрмейтін кісілердің де көз тиеді екен. Міне осы сондықтан да осындай жағдай. Енді адам баласы жаңа айтады ғой, жетістік қарапайымдылықты жақсы көреді дейді ғой. Сол секілді жаңағындай әрбір жетістікті жар салып, әсіресе мына біздің қазіргі әлеуметтік желіде жегенімізді, ішкенімізді, тұрғанымызды, жатқанымызды барлық былай айтқанда жасырын нәрсе қалмады. Яғни адам баласының өзінің белгілі бір махариметі дейміз ғой, яғни өзіне тән құпиясы, өзіне тән сыры, өзіне тән жаңағы ешкім көре білмейтін жаңағы дүниелер болу керек. Бірақ өкінішке орай мына жаңағы әлеуметтік желілер арқылы бүкіл нәрсе ана жаққа барсақ та саламыз, мына жаққа барсақ та саламыз деген секілді айтқан кезде бір біріміздің жаңағы ешқандай бір құпия қалмады. Сондықтан да бұндай жағдайларда біз енді жетістікке жетсек, Аллаға шүкір етіп, соның бір шамамыз жетсе, біреуге соған көмектесу арқылы жалпыға жарсап, оның ішінен қонатын да адамдар болады, жаңағындай қызғанатын да адамдар болады, оны біз ұмытпауымыз керек. Өйткені жаңағы Абай бабамыз айтады, ешбір қазақ досым жетілсе екен деп қам жемейді дейді. Сол досы жетілсе, ең бірінші дұшпан сол болады дейді. Одан кейін тағы бір сөзінде айтады, бәйгеге ат қоссаң атыңды тартыспайтын ағайын, бәйгеңнен атың келсе бәйгеңе ренжитіні қалай дейді. Сондықтан енді баршамыз пендеміз. Баршамыз адам баласымыз, ет пен сүйектіміз. Адамның ішінде әртүрлі жағдайлар болады. Сондықтан да біз соған өзіміз жағдай жасамауымыз керек. Ал біз не істейміз? Соған жағдай жасаймыз, барлық нәрсені ортаға ашамыз. Енді жайылған дүниеге шаң да қонады, шыбын да қонады, басқа дүние де болсын. Сондықтан да мұндай жағдайларды көп жағдайда өзіміз кінәлі болып қалатындай дүние боламыз. Бәрекелді. Енді қанеке, өзіңізге сұрақ қоярдың алдында мына жаңа сіз айтып отқан көре алмаушылықтың басқаның бір тағы бір керемет ем бар екен. Қазақ бұрыннан жасап келе жатқан, қазақ осындайды керемет тәсілмен алдын алған екен. Биде деген, мысалға сіз жаңа айтып отырсыз, мықты көлік алады. Мысалға да, бірінші кезекте адамның бірінші ағайын туысқандарында ояну мүмкін көре алмаушылық. Бүгінгі қоғамда.
үй алады, жақсы қызметке тұрады мысалы. Бірінші кезекте ағайын туысқандарыңды ояну мүмкін. Сол кезде қазақ не істей деген, бірден көлік алса немесе қызмет көрсе, ағайын туысқан жинап жере деген де, Құдай тамақ жасап, әрқайсына жас сыйлықтан үлестіріп, сүйде деген де жаңағы алдын ала деген ғой көрелмеушіліктің. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам хадисінде бағанағы бір-бірлеріңе сыйлық беріңдер, ол бір-бірлеріңе махаббатты оятады және көрелмеушілікті кетіреді деген бағана хадисте келе деген. Сондықтан да бұл бағана көрелмеушілікті жою арқылы бағанағы артында ағайын туысқаннан келетін жа өзіңіз айтқандай нелерді кесір кесапатты тілгөз сияқты зиянды қатерлі дерттердің алдын ала деген ғой. Енді бәрекелді, бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар екен. Менің ағама бір көз тиген сияқты да, немесе дуаланған сияқты. Бірақ ол өзі дем салдырғысы келмейді. Бірақ анам оны сырттай дем салдыруға немесе емдетуге бола ма деген сұрағым туып тұр. Тамаша сұрақ, иә. Сырттай дем салуға бола ма? Енді бұл жерде ғалымдар айтқан, егер адам соған өзі сенсе, Алладан шипа күтсе, сол бар ықыласымен осылай салдырса, оған пайдасы тиеді деген. Ал егер сенбей, оған құлықсыз болып, оны қаламайтын болса, оның пайдасы аз болады негізінде. Сондықтан енді ана болғаннан кейін ол жаңағындай баласына жақсылықты ойлайды. Енді анасы дұға жасасын, өйткені ананың, ата-ананың жасаған дұғасы да иншалла Алла тағала тарапынан қабыл болған дұғалардың қатарында. Сондықтан анасы көп дұға жасасын бала шағасына, және де иншалла енді одан бір жаңағы пайда болмаса, сырттай салған деннен зияны жоқ, негізінде зияны жоқ. Бірақ енді сол бауырымыздың өзі, және бұл енді бір ғана мысал ғой, соған өзі сену керек, Алладан күту керек, шипа тілеу керек Алладан. Сол кезде иншалла оның пайдасы зор дұрыс болады. Бәрекелді. Енді осы жерде тағы бір сұрақ, мысалы жаңа сіз әлеуметтік желіні қозғап кеттіңіз да? Әлеуметтік желіні қозғап кеттіңіз. Әлеуметтік желіде мысалға көп адамдар өзінің суретін салады. Мысалы, сурет салу қазір негізгі мәселеге айналды ғой. Тек қана бір тұрмыс-тіршілік басқанын салу немесе көлігімен мақтану басқа емес, сурет салу жалпы мысалға да осы қатты неге айналды. Бір үрдіске айналды. Бұны тоқтата алмайтын құбылыс сияқты боп көрінеді. Дегенмен де бәрібір сақтандырып, немесе бір насихатыңызды айтсаңыз, бір әдептері ма, не дейміз, әлеуметтік желінің. Өзім таза көп болған бір нәрсені айтайын, бір танымал бір азамат жаңағындай дайындыққа өзінің баласын алып барады. Енді альхамдулилла кішкентай балалардың барлығы енді сүйкімді ғой. Енді баласымен бірге жаңағы суретке түсіп фейсбукқа салып, арада 2 сағат өтпей жаңағы баласы құлап, шекесін жарып, мына маңдайын түгел жаратқан, кесіліп тұрып жарылды. Сонда жаңағы жігіттің өзі айтады, жаңағы бекер салыптым деп дереу жаңағы неден өшіріп тастадым дейді. Өзінен көреді сонда қарап тұрсаңыз. Салдым дейді, артында жаңағы лайкі кетті дейді, комментарийлер кетті, ойбай қандай сүйкімді, ойбай керемет, әдемі, андай мындай деп кетті. 1-2 сағат өтпей жаңағы асфальтқа ма бетонға құлап, мына шегесін түгел жар жаңағы үлкен бір жара болды дейді. Сол дереу алып тастаймын, өз өзінен көріп. Сондықтан да жаңағы қыз балалары болсын, әсіресе қыз балалары болсын, кішкентай балаларымызды болсын, жаңағындай салып жармамалауға ешқандай қажет, өйткені әртүрлі жағдайда да бұл біз айттық қой, жаңағы бауырымыз айтты, көру шарт емес. Осы әлеуметтік желі арқылы көріп отыру арқылы адамның көзі тию әбден ықтимал. Сондықтан да жаңағындай әсіресе қарындас, қарагөз қарындастарымыз құлағын алтын сырға, одан кейін жаңағындай жас балаларды әлеуметтік желіде салып, оны көпке жариялаудың ешқандай қажеті жоқ. Алла тағала иншалла салих қылсын, жақсы қылсын, өсірсін, үлкенді қылсын, сүйкімді қылсын. Бірақ енді ондай жағдайға өзіміз бармауымыз қажет. Бәрекелді. Ал енді қанеке, Қанат мырза, жаңа біз айтып отырмыз, адамның өз-өзіне көз тиюі мүмкін дедік. Адамның өз-өзіне көз тиюі мүмкін. Мысалға басқа біреуге көз тиеді, осы көз тию тамсанудан туады деген. Адамның өзіне тамсануы қаншалықты қауіпті? Мысалы, шариғатта бұған не деп айтады? Мысалға адам өз-өзіне тамсанып жататын болса, мысалға енді бұл жерде анания дейді ғой, менмендік мәселесі бар. Яғни адам негізі өзіне таңдану бір перғауын сияқты нәрсе де. Мысалы перғауын өз-өзін жақсы көрген, өзін құдай санаған, өзін бәрінен жоғары санаған, яғни осы нәрсеге алып барады да. Құдайын танымау мәселесін, өзінің әлсіздігін. Адам әлсіз, өте әлсіз жаратылған. Бір микроб кеп сізді өлтіре алады, өте қарапайым. Енді тәкаппарланған кісілердің өзін Құрандағы аяттарда қарасақ, жаңағы қиссаларда білсек, шыбын жіберген. Алла тағаланың бір кереметтілігі, өте тәкаппар адамдарға кішкентай нәрсені жібереді екен. Сенің құның өте төмен,
сүйтіп өлтіріп жіберген адам. А, солай өлтіру арқылы көзімізге бізге көрсетеді. Жаңа перғауынды мысалы шыбын кірді дейді құлағына. Шыбын кіріп, шыбын мысалы өте кішкентай нәрсе де. Қанша шыбын бар, бірақ бір шыбын келіп оның түбіне жетті мысалы. Оны қарап отсақ, демек ол тәкаппарлану, тәкаппарлық үлкен күнә негізінде. Өз-өзін жақсы көру, өзін жоғары санау, мен мықтымын, мен мықты сөйлеймін, мен ғана көрінуім керек деген бұл өте өте қауіпті нәрсе. Бұл айтқан кезде тікелей бізді тозаққа да алып кетеді. Бәрекелді. Енді Ереке, біз айтып отқан осы мәселелердің бәрін топтастырып, бір қорытынды сөздеріңізді айтсаңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисін айтады. Егер тағдырды қозатын нәрсе болғанда, ол көздеу болатын еді дейді. Егер тағдырды қозатын нәрсе болғанда, ол көздеу болатын еді. Сондықтан да адам баласы барынша Алла Тағалаға арқа сүйеп, дұға жасап, сақтанып жүру керек. Иншалла исламның үйреткеніндей өмір сүретін болсақ, біз көзден де, сөзден де, әртүрлі жамандықтан да біз иншалла сақ боламыз. Көп жағдайларда жаңағындай мән бермей, оған құлақ аспай жүрген кезде әртүрлі жамандықтарға біз душар болып жатамыз. Сондықтан да иншалла шариғатымызда барлық нәрсенің жөн-жосы көрсетілген. Адамның өзінің орны, қаншалықты дәрежеде екенін барлығы көрсетілген. Сондықтан да біз Алла Тағаланың құлымыз, әлсізбіз. Алла Тағаланың жаңағындай пәрменімен жүрген Алла Тағаланың әлсіз құлдарымыз. Сондықтан да егер берсе, Алла Тағаланың жақсылығы деп күтіп, оған риза болуымыз керек. Егер басымызға бір жамандық, бір емтихан келетін болса, Алла Тағаланың емтиханы, сынағы деп оған сабыр етуіміз керек. Және осындай жағдайдан біз иншалла сауаппен шығуымыз керек. Ал енді көре алмаушылық мәселесіне келетін болсақ, тәкаппарлық мәселесіне келетін болсақ, пайғамбарымыз айтады, бір мұсылманға өзге мұсылманды қор санаудан, яғни оған күнә ретінде жеткілікті дейді. Жеткілікті. Ал енді көре алмау мәселесіне келген кезде көп жағдайда жаңағындай өз жұмыс істемейтін жалқау, жаңағы бойкүйез адамдардың болсы, арам пиғылды адамдардың көрсе, сондықтан да біз өзге мұсылман бауырымыздың қуанышына қуанатын болсақ, жетістігіне қуанатын болсақ, иншалла біздің де жүрегіміз жайбарақат болады. Ал енді өзгені қызғанып жүретін болсақ, негізінде бұл рухани ауру. Яғни өзіміздің ішімізді жегідей жейді. Ғалымдар айтқан екен, біреуді қызғану, біреуді қызғану, біреу өлсін деп өзің ұшқанмен бір дейді. Яғни не? Ол өлсін деп өзің ұшқанмен бір дейді. Сондықтан да өз-өзін жеп отыр. Іштей жейтін бұл айтқан, бұл рухани, бұл кесел, рухани бір науқастық. Сондықтан біз осындай нәрселерден сақ болуымыз керек. Алла Тағаланың байты қысқа айтқан кезде, исламмен өмір сүретін болсақ, иншалла Алла Тағала бар жақсылығын екі дүниеде біздерге береді. Бәрекелді. Қанеке, қорытынды сөзіңізді айтып, насихатыңызды айтып, түйіндей беріңіз. Қысқа. Бұл жерде жаңа бір мәселені айтып өтейін. Екі мәселеге тоқталайын мен. Бірінші, бұл мына көре алмаушылық. Бұл көре алмаушылық мәселесінің оның емдеу жолы қалай? Біз одан құтылудың ең оңай жолы адамның соңғы нәтижесіне қарау. Дүниені не істейді дүние? Бәріміздің соңымыз қабір. Бірдей боламыз дейсіз ғой бәрібір соңында. Иә, бәріміз соңында, біз бәрдей бір. Сіз бауырыңыздан қызғанып атсаңыз, оның нәтижесін көріңіз. Оның жүгіріп атқан дүниесі, оның жетіп атқан жетістігі бітеді. Яғни ақыретке бір назар салсақ, онда бұл дүниенің фәни екендігін, уақытша екендігін түсініп, мәңгілік өмірге бір еңбек етуді, осы нәрсеге біз көңіл бөлеміз. Бұл бірінші нәрсе, осыдан құтылудың ең оңай жолы. Ол бауырымыздың, көре алмай атқан адамымыздың соңына қараймыз, солай арқылы құтыламыз. Одан кейін тағы бір нәрсе, жаңағы сурет мәселесінде бір тоқталып өтейін. Бір тәфсір кітаптарын қарап отқан кезде мынандай бір нәрсеге жолықтым. Мынау Құран-ы Кәрімде аснам деп келеді, пұттарға табынбаңдар деп келеді, мүсінге табынбаңдар деп келеді. Сонда жаңағы тәпсірдің астарында мынандай бір нәрсені айтып отыр. Таң қалдым мен енді. Мынау ертеректе ашық-шашық киінген қыздар ана суретке түскен дейді да, киноға түскен дейді әртүрлі. Енді ол адамдар өмірден өтті дейді. Ертеректе түсті дейді, өмірден өтті. Өмірден өткеннен кейін оның суреті қалды дейді. Ашық-шашық суреті қалды. Енді оны бір адам көріп, оның шахуаты көтерілетін болса, өлген адамға кетіп отыр да. Өлген адамға кетіп отыр. Өлген адаммен қосылған адамның дәрежесі қандай деген мәселе де, мысалы, жаман ойлауы ол адам туралы. Сондықтан бұндай нәрселерден сақ болуымыз керек біз. Бәрекелді. Алла разы болсын сізге. Уақытымыз өз мәресіне жетті. Рахмет сіздерге келгендеріңізге. Бұл тақырып өте кең. Әлі талай бұл тақырыпты көтеретін боламыз. Құрметті телекөрермендер, сөз соңында айтарымыз, жалпы бұл көз тию деген адамға тылсымнан тиетін қатерлі дерт. Одан тіпті пайғамбарлардың өзі қорыққан. Көз тиюден ауырған адамның диагнозы табыла бермейді. Ал енді оның еміне келетін болсақ, оның емі тек қана Құран аяттарымен,
арнайы пайғамбар сүннетінде келген дұғалар екен. Ауырмаңыз ағайын.